أولوايان الدائين يدين أجرادهم أجراد الذين نمنا عليهم أهم الزوج عليهم والأزالين. Бар мысыздар, бүгін ауылымызына Жайнақ ауылында кезекті шырақ дәнемізде осы бүгінгі сұхбатымызда дәрет киесі деген тақырып дәстүр өлеңдері нөмір 6-шы 64-ші өлең. Әр нәрсенің өз отаны бар болмақ киім отауы, адамзаттың бар отауы, зейнеті жарық қоршауы, сақтайтын арын киіммен, шариғатта парыз дәреттен, оразаның да бар отауы, дәретті сақтау атауы, тажалдық білім діншілер, шындықты бұрып қашқаны, жалаңбас қол жалаңаш, аяқта киім болмай нас, ораза онда бұзылар, ашқан ғана болар рас, Құдайдан бұл хақиқат, тажалдар мұны жасырмақ, біреуде болса түзілсе, нығметін Құдай асырмақ, дәстүрін қазақ сақтайтын, арсыз деп мұны атайтын, ар қымбат деген жаннан да жарғын деген қаптайтын, бас киім міндет бәріне, жас болсын мейлі кәрге, әйелге парыз жаулығы, бой жарық ар мен нәріне, Рамазан жылдың жұмасы, шариғатын Құдай ескеріп, дәреттен киім меңгеріп, бір ғана ай толық ұсташы, жақсылық болып тағдырға, айында оңнан туады, түсініп діннің нығметін, есті адам мұны ұғады, ұстанып толық шариғат, жалғасын діннің табады. Міне, осы шумақтың ішінде осы оразаның бүкіл қағидасы, және де адамның алдында қойылған мақсаты қалай орындау керек, осының тәртібі бәрі анық түсіндірілген. Сондықтан бұл жерде жай ғана оқып түсініп алуға болады. Мысалы, біз жаңағы осы шілденің оразасы ғой. Шілденің оразасы. Шілденің оразасы болған соң бұның да өзінің бір несі бар ғой. Бір ерекшелер бар ғой, ерекшелері. Сол ерекшеліктері не? Ол ерекшеліктері ол жаңағы күннің осы ыстығы, сосын мына ненің өзі, оразаның өзінің жаңағы өту уақыты. Соған байланысты көп нәрселерді осы жерде қолдануға болады, осы тәсілдерді. Адамға өзі бойына күш қуат кәдімгідей беріліп, адам жеңіл өткізіп, негізі осы мақсатқа жететін сондай оңай бір жағдай жасалып отырады. Бір айтады ғой, Алла жарылғасын, әруақ қолдасын деген. Мен соның осының жаңағы белгілерін осынан көруге болады. Сондықтан әр осы айтылған әр осы өлеңнің айтылған шумақтарын кәдімгідей бөлік-бөлік айтып осыны талдауға болады. Сондықтан Аужеке, өзің осы былай басталып тұр ғой, әр нәрсенің өз отаны бар болмақ киім отауы дейді. Осының жаңағы несін жалғасын айтып жіберіңізші. Бұл не деп бізге, қандай түсінік береді бізге?
Бисмиллахиррахманиррахим. Асылхан көрекші мейірімді Алланың атымен бастайын. Әр нәрсенің өз отаны бар болмақ, кейім отауы, адам заттың бар отауы, зейнеті жарық қоршауы. Енді Алла Тағала адам баласын жаратқан өзінде жұмақта жеме деген жемісті жеп, жаңағы денелері жалаңаш жалып қалып, адам баласы жерге түскен осы. Содан бері осы адам баласына Алла Тағала киімді нәсіп етті. Осы киім өзі әр адамның өз қорғаны. Енді қарасаңыз да жылда 4 мезгіл бар. 4 мезгілдің өзінде адам баласы әртүрлі киім киіп шығады, мысалы. Қысқы киім бар, жазғы киім бар. Енді бас киімге келетін болса, тақия, бөрік, тымақ дегендей. Аяққа киетіндері жаңағы мәсі жылы саптаметтік кезінде болған. Енді қазір біздің заманымызда галош киіміз, кебіс дейміз ғой қазақша. 4 мезгілде галошын өзі қолдануға болады. Күз айында да, көктемде де, жазда да, қыста да. Өте жақсы, өте бір керемет. Киімнің қорғаны өте күшті деген. Ораза уақытында да, мысалға өзім туралы айтып өтсем, мысалы қазір осы жұмыста жүргенде де 37 градус, 35 градус ана күні жұмыста төбеде шатыр тесілген, шіріп кеткен ғой шатыр. Шатыр тесілгенде су аққан. Енді оны не істеу керек десе, строй группаны алып келген, тазала десе біз тазаламаймыз, оны өздері тазалап беріңдер. Сол төбеге шықсақ, жаңағы төбеде цемент жиналған ғой, келген цемент түсіреді, оны тесіледі, жаңағы сол ана ықтау жер болғасын жиналып, ана дымқылданып тесіп тастаған. Соны шыққанда жаңағы жастар көлеңкені паналап жүрді жаңағы. Ана жерге бір тығылады, мына жерге бір тығылады. Соның орыс жігіттері барып ренжіп жатыр ана. Күн ыстықта біз төбеде жүрміз жаңағы. Оларды ауыстырып жатыр да, әбетке дейін жүрген түстен кейін екіншісін шығарып. Сонда киімнің құдіреті. Соны маған сұрақ қояды, сіз осыншама қалың киініп алып тегдемейсіздер. Мен басымда кигіз тақия, оның сыртында мынаның нем бар ғой енді. Күн өтпейді да ана. Мен ыстық, күннің ыстық екенін сезбеймін мен. Енді сол кешке бірақ ас ішеміз ғой енді сол. Соны күннің ыстығын сезбейсің деп. Енді ана бір қалыпты дүние ғой, температура ғой. Сонда иә, дұрыс айтады, температура бір қалыпты ұстап тұр. Олар былай жалаңаш жатып тастағанда күннің ыстығы ұрған кезде ана шыдай алмайды. Соның әлі ана жерге барып бір тығылады, мына жерге бір тығылады, кетіп қалайын десе жаңағы үстінен бақылап отырып бастықтар. Сонымен сондай нелер, енді ол киімнің несі. Бір осы бір несін осы мен айтып отырғаным осы. Ал енді арма қарайында қойса жалғастырыңыз. Ассалаумағалейкум, әлеуметтік қауым, қазақ елі. Енді мына ораза жайлы айтатын болсақ, енді мына көпшіледі ғой, біздің жаңғы адам атамыз, хауа анамыз осы жұмақтағы жеміс жеп жаңғы жерге қойылған түскен жайлы. Енді бұл жерде әңгімеге жүгінсек, мынау адам ата мен сол хауа ана, бұлар адам атаны жеміс жеп қойғаннан кейін енді жаңғы айтады ғой, ол кісінің жаңғы асқазаны қорытпай қалды дейді, асты асты қорытпай қалғаннан кейін Аллаға шағымдан дейді де, раббым менің осынай осынай ішім түйіліп жатыр деп. Сонда Алла Тағала айтты десең, онда ораза ұста, бейсаған таңертеңнен кешкене ораза ұста, бейсаған сол оразаның ішіне шипасын беремін деп. Сол адам атадан бастап ораза ұстаған екен дейді негізі. Содан бастап адам ата сол оразаны өзіне қалыптастырып, сол жылда ораза ұстап тұрған өзінің. Бұл жерден де айтатын жағдай, негізі тарихқа үңіліп қарасақ, мысалы Мұса пайғамбар, мысалы заманында кешегі перғауыннан құтылғаннан кейін Мұса пайғамбарымыз осы жаңағы ашура дейді ғой, сол 10 күндік оразалар ұстаған ол кісілер. Сол өздері сондай ораза ұстаған, содан кейін мынау Нұх пайғамбардың жаңағы Сам деген баласының жаңағы баласынан кейінгі баласы, Нұх пайғамбардың немересі ғой, ол кісі сол осы оразаны ұстаған екен нәпіл қылып. Сонда қарап отырсаңыздар, сол заманда пайғамбарлардан қалған ораза нәпіл қылып негізі
кейін енді ол біздің жаңағы байдат мұқабайға барғанда Хазірет пайғамбарымыз мұқамыз туғанда аталары соғысы жаңағы ашура ора жасастаған дейді негізі. Сол енді бұл жерде енді Алла тағала біздің пайғамбарымызға 30 күн жаңағы ере жаңа Рамазан айын 30 күн оразаны ұстауға нәсіп еткеннен кейін осы оразаны бірақ біздің пайғамбар жалғастырған негізі нәпіл оразаны. Нәпіл ораза біздің пайғамбарымыз сала. Енді 30 күн ораза дейді, 30 күн оразаның жаңағы Құран айтады, Алла тағала мен сендерге әр істеген жақсылықтарды 10 есе қайтарып беремін деп. Сонда қарасаңыз да бір күн оразаны 10 есе көрсеңіз 30 күн ораза жаңағы 300 күн болады. Енді содан кейін осы Рамазан айы біткеннен кейін Шәуәл айы келеді. Шәуәл айында сол енді тағы 6 күн қосылып жаңағы ораза ұстайды. Онда енді жаңағы айтады ғой Шәуәл айы жаңағы байқаңыз мейрам айы дейді. Өйткені ораза айы біткеннен кейін 3 күн айт бар. Сол 3 күн айтты байттап болған деген Шәуәл айының 6 күн оразасын ұстаған 6 күнде енді көрсеңіздер 10 күнге 60 күн 360 36 күн жаңағы теңеседі жаңға. Сонда мына пайғамбарымыздың өзі біздің негізі сол 13-ші, 14-ті, 15-ін әр айдың ортасындағы оразастағы нәпіл ораза біз пайғамбарымыз өзіміз 3 күн оразастаған. Пайғамбарымыз айтады сонда 3 күнді оразаны ұстаған жаңға әрбір жанға бір жылдық жаңа оразаның сауап жылы деген. Сондықтан да біздің қазір мына осы ораза ұстап жатырмыз қазір біз осы шілде айында. Шілде айында бұл шілде айына қарап отырсаңыздар енді бізге сондай Алла ризалығы үшін осы шілде айында ұстаған оразаның жаңағы нығметтері болады, жаңа сауаптар болады. Өйткені бұл шілде айында ұстаған оразаның сауабы мысалы бізді қазір Алла тағала ата жол арқылы осы нығметті бергеннен кейін көп бұл жаңағы оразаның несін түсіне бермейді. Өйткені мына қазір енді біздер сіздеріміз жүрісіп тұр мысалы аналарымыздың көбісін жаңағы жаулықтар ағарады. Бұл оразада жаулықтар ағарады, сіздер жаулықтарыңыз ағарады. Сосын тылсымнан қуат келеді. Осы жағдайда сосын ішкі жан дүние ағарады адамның. Сосын осы ай біткеннен кейін, осы ай біткеннен кейін жаңағы 40 күн біткеннен кейін тағы да алатын сыйларыңыз бар осы ертең күндері осыны алай бертсам. Соны енді бүгінгі таңда осыны қазір бір оразаны дәрекес дейді мына жерде. Мынаны айтатын жағдай бұл жерде мысалы оразаның дәреткестігінсіз адам оразтағыдан дәрет алып жүру керек, толық дәрет жүру керек. Ал дәреттің қорғаны ол киім мысалы. Мысалы біз қазір бұл жағдайда осы қалталады көріп жүр, көп кісілер көресің. Ораза ұстап жатырмын дейді да мен. Ораза ұстап жатырмын бірақ анау жалаңбас жүріп көшеде. Әйел болсын, еркек болсын жалаңбас жүр. Адам жалаңбас жүргенде бой өрісі бұзылады. Бой өрісі бұзылып ол дәреті бұзылған деген оның бойында жаңағы мысалы алла тағала ораза не үшін ұстады. Ораза құлшылықтың дейді былай айтқанда намаз басқа құлшылық сияқты емес ол құпия түрі дейді. Мысалы бір кісі ораза ұстап жүргенін білмейміз де біз ол кісіні, бірақ оның алла тарапымен өзінің арасындағы бұл құпия сырластық екенін. Сондықтан да бұл айтатын жағдай мысалы бір кісі мысалы жалаңбас жүрсе ол кісіге ораза ұстап айта алмайсың мысалы. Жалаң аяқ жүрсе, өйткені оның оразасы бұзылып кетеді. Өйткені алла тағала бұны көрдіңіз ба, мына зейнет киім беріп қойған алла тағала, қорған беріп қойған ораза арқылы. Өйткені мына оразада жай ғана ол былай айтқанда бұл алладан келетін үлкен қуат көзі. Бұл қуат көзі шырақ келеді адам баласына оразада. Соның келіп тұрған мұрды қабылдағаннан кейін оны сіз сыртқы жаңағы киіміңізден қорғау керек. Ал келген нұрды сіз бойыңызға сіңгенін ол қайтып шығып кетеді. Кен бойыңызда сіз қара қуат аралысып кетеді, көрдіңіз бе? Сондықтан да сіз мысалы дәрет алдыңыз ба, толық киіндіңіз бе, міне сіздің дәретіңіз оразаңыз толықталады. Ал егерде сіз дәрет аласыз, бірақ сіздің жалаңбас жүрген үйде дәретіңіз бұзылып кетеді. Қазір көбісі солай намаз оқиды, әйел заттардың көбісінің өзінің туған апайым да бар. Намаз оқиды, бірақ балаыздан кейін жаңағы мойындарын ашып жүре береді, қолдарын ашып айтамын, дәреттеріңіз жоқ сендердің намаздарыңыз, сіздер қаза қаласыңдар, болмайды. Өйткені жаңағы қазіреті біздің жаңағы әзіретті ұл қожа қасиеті болмыз айтқан ғой жаңағы жалаңбас жүрген адамның жаңағы намазы құлшылығы ол ғапыл болады деп. Сондықтан ол күйіп кетеді деген сөз ғой бірақанда сауап құрық аласыңдар деген сөз. Сондықтан да бұл жерде мынандай жаңағы өлең жолда бар: әр нәрсенің өз отына бар болмақ киім отауы дейді. Сонда бар болмақ киім отауы деген сөз ана әр нәрсенің өзінің
Бұл айтқанда жұ болады дегеніңіз ғой, мысалы. Сіз дәрі алдыңыз ба, сіз киініңіз керек. Жабылыңыз керек. Қорған керек сізге. Адамзаттың бар отауы зейнеті жарық қоршауы деп көрдіңіз ба? Зейнет жарық қоршауы деген сіздің мынау дәрет болғаннан кейін кейінгеннен кейін Алла тағала сізді өзінің құдіретті нұрымен сізге жарық қоршау береді, сізге қорған береді. Айтқан аура дейді ғой, қорғап дейді, сізді қорғап ұстап тұрады. Сақтайтының арын киіммен дейді, шариғатта парыз дәретпен. Көрдіңіз ба? Сіз киіміңізді сақтап тұрсаңыз, киімсеңіз сіздің дәретіңіз бар, сақтап тұр, парыз сіз қорғап тұрсыз, шариғат парызын орындап тұрсыз. Оразаның да бар отауы дейді, дәретті сақтау атауы дейді. Көрдіңіз ба? Тажалдық білім діншілер шындықты болып қашқан дейді. Қазіргі мынау тажалдық білім діншілер дегеніңіз, қазіргі мынау молдалар, имамдар осы туралы айтпайды ешқашан. Сен мысалы бас киім ки, сен мына аяғыңды жалаңаяқ жүрме, өйткені көбісі мынау айтады ғой, жалаңаяқ шүлепкі дейді ме, жаңағы киіп алады ғой, ашық ашық нәскимен келеді да дәрет алып жүре береді. Қайда ол дәрі? Бірден бұзылады ол, тез бұзылады ол, өйткені адам шамның бәрі жинағаннан кейін бәшпейдің арасына ол күс күс болғаннан кейін тез бұзылады дәрет деген. Соны мына аша айтып кеткен. Сосын жалаңбас қол, жалаңаш аяқ киім болмайды нас дейді. Көрдіңіз ба? Аяқта киім болмайды, мәсін айтып тұр, киім болмайды. Аяқта мәсін жабу керек, өйткені пайғамбарымыз айтқан, сенде терден аяқ киімдер деген. Терден аяқ киім дегенде сырдан мәсі тартыласың деп. Оны неге айтып кетті тұр? Сен терден аяқ киімге адамның дәрет бұзылмайды деп тұр пайғамбарымыз. Хақиқатын шындықпен айтып кеткен. Ораза онда бұзылады деп, ашқан ғана олар рас дейді. Тек ашқан ғана ашып жүрем, тек ашқан сияқты болып жүресіз да, бірақ оразаңыз сіздің дұрыс толық болмайды. Құдайдан бұл хақиқат, тажалдар мұны жасырмақ. Біреуде болса түзелсе, нығметін Құдай асырмақ дейді. Бір адам болса да, мысалы бір адам болса жер бетінде, жаңағыдай мысалы біздің жаңағы бас киім, аяғында мәсіңіз, қолыңызда жеңі ұзын көйлек, толық дәрет алып болса жүрсеңіз, сонда бір адам болса да түзелсе дейді, нығметін Құдай асырмақ дейді. Дәстүрін қазақ сақтайтын, арсыз деп мұны атайтын, ар қымбат деген жаннан да жарығын дене аптайтын дейді. Сонда адамның бойына берген Алланың жарық қуатын киім арқылы жоғалтпайсың. Ал егерде киім болмаса, сен оны жоғалтып аласың. Өйткені адамның біздің қазіргі мынау аурамыз былай айтқанда ашық тесік. Өйткені біз оны жоғалтып алғанбыз, өйткені біздің ой қорғанымыз өте әлсіз. Сосын айтып тұр. Бас киім міндет бәріне, жас болса мейлі кәріге, әйелге парыз жаулығы, бойы жарық ары мен нәріне, рамазан жылдың жұмасы шариғатын құдай ескеріп, дәретпен киіп менге келіп бір ғана ай толық ұсташы дейді. Сонда бір ай толық ұста дейді. Бірақ толық бір ай ұстайсыз ғой, мысалы рамазан айында, бірақ соны толық атқарып шық, толық дәретпен киіммен ұстап тұр. Өйткені сен оны ұстамасаң, сен тек қана жаңағы аш құрсақ жүрген сияқты сондай жағдай өтесің да, ешқандай сауап алмайсың деген сөз. Жақсылық болып тағдырға айында онан туады, түсініп діннің нығметін есті адам мұны ұғады, ұстанып толық шариғат жалғасын дінін табады. Сонда ғана адам баласы шариғатын толық ұстап дін жалғасын табады. Сонда сен діндесің деген сөз. Шариғат ұстап тұрсың сен. Ал егер оны сен жаңағыдай жалаң бас жүрсең, дәрет алғанмен оның пайдасы жоқ деген, сен дәретің толық емес. Сондықтан да дінді сен жоғалттың деген сөз. Соның толық мына көлемі жетіспеді жаңағы ағамыздың. Енді бұл жерде жаңа айтып кеттік қой, енді адам баласы қазіргі жағдайда осы шілде айында бастап жатырмыз, жағдай айтып отыр ғой. Енді бұл жерде ең мәселе мағынасында мынау тылсымнан біздің бабаларымыз осы шіл оразасын нәсіп етіп тұр. Шіл оразасын айтқан мынау кезінде айтады ғой, қазақта болған басқа ұлттарда болған шығар, дін исламда шілге отырған болған кезінде кісілер шілге отырған мына әулиеліктің парасатылығына привилегия атамыз сияқты әуелдер сонда шілге отырған, шіл деген 40 күн ораза ұстап жаңағы өзі арнайы бір орын дайындап сонда отырып сол ілімді алу үшін шілге отырған ораза ұстайды. Бірақ ол оразада бұлар жаңа айтады деген кезінде мен оқығанмын, сырдың күріші дейді, оны суға айнатып ішеді дейді. Жеген жейді екен бір күнде, бірақ қалғанын суға жібереді екен. Сонда 40 күн солай бір ақ нәрсемен тамақтанады. Оны адам бойы тазалайды. Енді біз ол бізге ауыр ғой, бірақ біз ол енді ондай нәрсеге біз ондай шатаға көтере алмаймыз. Тек біздің істеп жатқан соған ұқсайды бұл шілде. Бірақ бұл жерде Алла тағала басқа жағымен бізге көмек беріп тұр, жеңілдігін беріп тұр. Енді ол кісілердің шілдері бөлек қой, олар әуелгі сатыға шыққан кісілер. Бізге мына шіліміз қазіргі салқан мынау күнделікті ыстаған сіздің мысалы оразаңыз, қарап отырсаңыздар, мысалы таңертең біз шай ішеміз да, кешке тамақ ішеміз бір ақ мезгіл. Қазір қарап отырсаң, өзімді алсам мен көп тамақ іше алмайды екенмін. Бір арнаулы тамақ ішеп мысалы қалып қояды, ал оны мен аламын да мысыққа беремін қалғанын, өйткені әрі қарай іше алмайсың. Бұрын біз
көп тамақ ішемін, өтірік жасырмаймын. Мысалы, жас күнімде бір тамақ тамақ жеп болатын, бала күнімде 17-18 жасымда мысалы. Енді мүмкін өзі көп жұмыс істейтін бәрде бір тамақ тамақ жеп болатын, басқа нәрсе айтпаған, нан суын айран айтпағанда. Сонда қазір мен ондай мүмкін емес тамақ ішу, өйткені адамның жаңағы ішкі әдемі соған үйренеді екен. Өйткені ішке айтады ғой, адамның әр мүшесі соған байқағанда қанағат қылады, ынсап қылады ішке, ішке ағзалар ынсап қылады. Өйткені олар соған бұрын көп тамаққа тәуелді болса, енді қазір жаңағы аз тамаққа тәуелді болып олар қанағат тұтады екен. Сондықтан да адамның негізі бұл жерде нәпсі жағынан да көп пайдасы бар оразаның. Енді бұл жерде айтатын тағы да, мынау енді ораза ұстап жатырмыз мысалы, біз келсем осы біткеннен кейін бірінші уақыттан осының нәтижесін бере бастайды алла тағала сіздерге, әрбіріңізге осы нәтижесін көремін. Келесі айда, ендігі айда соның несібесін бере бастайды алла тағала. Бұл несібе, бұл дүниеде ақыретте ол несібесі бөлек болады. Өйткені алла тағала айтқан, мен әрбір пендеме маған қалай құлшылық қылады, мен соған сай несібесін беремін деген арыз берекетін. Енді қазір мынау осы жаңа айтып отырмын ғой, кешегі біздің пайғамбарымыз Хазіреті Мұхаммед Мұстафа осы Рамазан айында айтқан, сендер мысалы Шәуәл айында да ораза ұстаңдар деген. Қазір көбісі енді біз енді осыны енді үйреніп жатырмыз ғой, бірақ ораза ұстаймыз, бірақ оның қадір қасиетін дұрыс түсінбейміз да. Қазір енді оны көп ұстаған сайын оны ішке жан дүниемен сезе жатасың да жаңағы. Өйткені мынау адамның өзінің былай айтқанда бірдеме жаңағы істегің келсе, мысалы болса кітап оқығың келсе, оның бір жаңағы іштегіне оянады екен. Өйткені адам бойынан жамандық кеткеннен кейін анау оқу жағын жаңағы бір қазақи дәстүр болсын, я соны тыңдап соны өзіңе жаңағы дәріс қылып өзіңе білім ала бастайсың. Сондықтан мынау қазіргі жағдайда бізге ораза өте ауадай қажет. Өйткені қазір көбісі ораза ұстамайды, тек рамазан айында ораза ұстайды, содан кейін тоқтатып қояды. Негізі пайғамбарымыз айтқан сіздер деген оразаны әрдайым ұстаңдар, өйткені біздің бұл оразаның ертең ақыретте мысалы несібесі бар. Өйткені бұл кешегі рамазан айында 30 күн ұстадық қой, бірақ 30 күннің ішінде қайсы қабыл болды, 30 күн оразамыз қайсы қабыл болмады, бір алла біледі. Қателік кемшілік іспенде болмайды. Мысалы 30 күн мен 30 күн ұстадым, ораза ұстадым, 30 күн мен алланың алдында қабыл болады деп айта алмаймыз ешкім. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз жаңағы оразаламыз, кейін соны алланың алдына барғанда, екеуміздің ақыреттік болғанда соның бәрі осы орнын өтейді. Алла тағала өзі рахымына білейді бізді осы істеген амалдарымыз үшін. Сондықтан да осы нәпіл ораза ұстауға мен жаңағы халыққа айтарымын, қазақ жұртына дағдыланыңыздар. Өйткені қазір бізде көбісі семіздік болып кеткен, семіздер көп бізде. Бірақ енді ораза ұстағанда мысалы семіздіктен арылғым келсе, мысалы ораза ұстаған кезде алла тағала мен осы ораза ұстауға ниет қылдым, маған шифа бер деп. Не шифа бер, бір өз ырзалы үшін құлшылығым, бір жағынан осы бойымдағы жамандықтан арылғым келеді дегендей ниет етсе, алла тағала ол бойындағы семіздіктің де анау айтады ғой, адам бойындағы семіздік болса, семіздік емес, бойында қара қуат, адамның бойына жаман пәлекет ішіне кіріп алады да, адам бойына тән кіріп алады ғой, жаңағы нәпсілігін оятып адам тамақ сұрай береді, көп ішке, көп ішіп, көп ұйықтауды, сондықтан осыны ары қарай жалғастыруға болатын дүние. Айтар халыққа айтарым осы. Қазір енді мынау осы ораза ұстап отырмын ғой, маған енді қазір кейде жатқан кезде маған осылай не береді, айтқан қалай айтсам, медене дей ма, сондай ашылып жатыр да менде. Көрініс. Иә, көрініс дейді ғой, бірақ ол тұманданып тұр да, бірақ былай көрсетіп тұр. Маған бір келді солай, маған айтады бір көкжал бөрі келді, келді сонымен сипап тұрмын басынан. Сосын мен айтамын да, сенің менің маған деймін да 20 құрмалдық бар екен деймін да маған, бірақ сенің оң қабылдағанға әлің келе ма деп жаңағы бөрі сипап тұр екенмін да. Жаңағы бөріге айтамын, оң қабылдағанға әлің келе ма дейді, мен 20 құрмалдыққа менің әлім келеді деген деп айтып отырмын да. Соны қарап отырсам, сонда ана мына бөрі енді ол қарап отырсам кие ғой келіп тұрған, соны ана тылсымнан соны көрсетіп тұр да, сол бірнеше нәрселер тағы көрсетті сол арқылы. Бірақ кейбіреуін түсіндім, кейбіреуін түсінбедім. Бірақ соны анау осы мен нәрсені осы мен түс емес, иә ойын емес, екі ортада көрсетіп отыр да осы, бірақ мен сол жағдайда сөйлесе еткенмін. Мүмкін сөйлесу мүмкіндік бар да мен жаңағы бүгінде сондай нәрселер көрсе, алдында сондай нәрсе көрсет, сөйлесу мүмкіндік бар, кәдімгі сөйлесе аламын адам сияқты, маған адаммен сияқты. Сондай бір қабілет ашылып жатыр, мен бірақ түсінбей жатырмын не нәрсенің өзінде. Соны мен ойлаймын да, бұл жүрекке байланысты нәрсе.
Мен адам мен жүрегім тазарып жатыр осы алдын алып сатым. Соның жүрегім тазарып жатыр. Соған мен ойлаймын, сол жүрекке байланысты. Не нәрсе жүрекке байланысты ғой адамның? Жүрек тазарып жатыр, соны мен көшке осыдан көріп отқан көрінісім. Соның бәрі осы нема деп жатырмын. Өйткені бүгінде көрдім бір нәрсені, бірақ мен алдым толық ғана кіре алмай жатырмын. Ашылады да қайтып жабылып. Сонда мен әлі ашып, әлі орастыруым керек. Көрініс ашу үшін. Сонда бұл енді бір ескі шарт тылсым ашылып жатқан. Сонымен бұл айтқанда адамның қадір қасиеті оянатын. Сондықтан да бұл адам баласы орастырып Алла құшқан сайын қадір қасиеті көтеріледі деген сөз ғой. Көрдің ба? Бір жағынан қадір қасиетің ашылады. Өйткені Алла тағала сенің істеген бұрышын көріп сағанда Алла өзінің сыйын бере бастайды шетінен. Сондықтан да ораза ұстап біз өзіміздің қабілетті қасиетімізді ашып бойымызды ішімізді тазартып сонда ішке жан дүниемізді тазартып жаңа айтқанда көркемдікке қарай жылжуымызге қарай. Сонда адам болу, адамдық дәрежеге жету әрбір құлға айтқанда нәсіп етілген Алладан. Сондықтан біз адамдық дәрежеге жету керек, біз адам емеспіз. Айтқанда мақұлқат, айтқанда хайуанбыз. Әлі біз ол адамдық дәрежеге жоқпыз. Өйткені біздің көп сөзіміз артық кетіп қалады ауыздан. Кейде көп нәрсені дұрыс ойламай қаламыз. Кейде көп нәрсе дұрыс істемей қаламыз. Адамдармен қарым қатынас дұрыс болмай қалады. Соның бәрін біз тоқтатқан кезде, жаман сөздерін, жаман нәрсені тоқтатқан кезде біз сонда барып адамдық дәрежеге қасиетке жетеміз. Сондықтан да бұл оразаның бір жақ қасиетті киесі адамға деген тәлім тәрбиелер адамның жаңағы нәпсін тияды. Өйткені нәпсіңді сол арқылы жаңағы нұқтылып ұстай аласың. Міне айтады деген. Қосарларыңыз бар ма? Мынандай сұрақ, мұны дәстүрім қазақ сақтайтын арсыз деп мұны атайтын. Ар қымбат деген жаннан да жарығың дене қаптайтын. Сонда енді осы ата жолы айтып жатыр ғой, негізі қазақ атамыз біздің айтқан ғой, малым жаным садақасы, жаным арым садақасы деп. Енді соншалықты мына ата дәстүр өлеңінде ағай мынау дәстүр туралы жазып қойған, жаңа Нұрғиса айтып кетті ғой. Мына біздің қазақта мына дәстүр деген өзіне түр қуаттардың түрлері екен ғой, осы жаңа кім айтып кетті ғой. Ал енді неге бұның басында әр нәрсенің өз отаны бар болмақ қиым, отауы, адамзаттың бар отауы, отау туралы. Енді осы ғылымымыздың барлығы мынау біздің неке деп аталады екен ғой, барлығы мынау жұбымызға, біздің некемізге байланысты. Осы мен бір үлкен әжейден естігемін баяғыда, осы біздің қазақ сарғарын бәйбіше деп неге атаған, ол кісілер осы бәрін әйдейтін әже болып басқарып отырғанда, олар келінді түсіргенде текті жерден алған ақтабанды алған ғой, киімді жас қызды алғанда, ол болашақ. Бізде мысалға қазір неге даналар тумай жатыр, неге біз номадтық ұрпақ аламыз деп осы ата жолы неге айтып жатыр? Өйткені біздің қанымыз азғаннан кейін мына отау сөзі бұл жерде некемен байланысты, дәстүр деген өзі мына түр қанша қуаттардың түрлерімен байланысты ғой. Сондықтан неге мұнда жаным арымның садақасы деп тұр? Сонда біздің қанымыздың азған соншалықты мына отау деп барлығы некеге байланысты. Біз қазір неге бізде Әл-Фарабидай, неге бізде Абай атадай, Шәкәрім атадай даналар тумай жатыр? Сонда біздің жаңа Нұрғисаның айтып отырғаны барлығы сонда бұл қан тазалығында. Біздің жүрегіміз ешқашан, біздің жүрегіміз ақ жүрек болмайды, егер біздің қанымыз таза болмаса. Сондықтан мынау осындай шілде деген мынау 40 күн туралы мен кішкене байланыстырайын деп жатырмын. Бағанағыны сөзім жоғалтып алмайын. Бір үлкен әже айтқан маған, осы келін алғанда баяғыда қазақ халқы бәйбішелер келін келіп түскеннен кейін оны 40 күн шілдеден шығарған екен. 40 күн шілдесінен шығарған. Сонда оның тағы да өзі аяқтабан, өзі текті жерден алып ұрпақ алу үшін, дана ұрпақ алу үшін оны сөйтіп 40 күн күткен. Ораза болмаса тамақпенен, мысалға ащы жегізбей, басқа да жемейтін тамақтарды жегізбей, қалай ол киімменен және де ғұсылменен, дәретпенен ұстаған. Көрдіңіз ба? Осы мінекей мынау шілде оразасы 40 күн неге шілде деп аталады? Сонда ана маған 9 қыз 2 ұл тапқан әжей, соны мен айттым, мен кішкене жазып алдым оны. Сонда мына 40 күн шілде, неге оны шілде деп аталады? Сонда келінді шілдеден шығарады екен қазақ халқы, сөйтіп номадтық ұрпақ алады екен. Сарғарын бәйбішелер сол үшін, сол мені әулетті басқаратын әйелдер сол бұрымын ұстаса да бар ғой біздің немізде, әдебиетімізде. Сонда мынау келіп шай құятын болса, бұрымы су ма су емес пе деп екі бұрымнан ұстап тексерген екен.
Сонда соншалықты қазақ халқы мынау айтып отыр ғой, жаным арымның садақасы деп, сонда ұрпақ алу үшін келінін шілдеден шығарып алған, сол әулетте сондай тектілікті сақтау үшін, қанын таза сақтау үшін, ұрпақ табу үшін. Неге бұл жерде ағай отау туралы мына тылсым жаздыртқан ғой бұны, сонда 40 күн шілдесін шығарып алған, содан кейін ол туады ғой, 9 ай көтеріп, сонда да сол енді күткен киімменен, дәретпен күткен екен. Оны бұрымын су ма су емес па деп, осын енді жас болғаннан, жас атау болғаннан кейін сөйтіп тексеріп отырған. Сосын ол келін туғаннан кейін де баланы ғана емес, келінді де шығарып алған. Келесі ұрпақта таза ауру болмай, мүгедек болмай туу үшін 10-да 40 күн баласымен бірге қазақ шілдеден шығарып отырған. Қалай шығарған? Оған тамақтың әдебімен беруге, таза тамақ, адал тамақ беріп, оны киімменен, неге оразаның дәрет киіс деп айтып отыр. Отау дейді міне, әр нәрсенің өзінің отаны және отауы бар екен. Сонда мына отау қазақ сондай әдебін сақтаған, наматтық таза мына даналар тудыру үшін сондай сақтаған екен. Сонда мына жерде мінекей зарлап жазған ғой осыны. Ар туралы, жан туралы жазса, сонда қазақ айтқан ғой, мал жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деп. Сонда ар туралы неге сөз қалған отыр? Қазір қанша адам мысалы мода қылып ораза ұстайды. Осы 30 күн оразаны мен үйімде де балашаға еріп бір-біріне ораза ұстайды. Енді қалай ораза ұстап отырғанын білеміз ғой, енді жастар болғасын, олар уағыз көп айтылды, соған еліктеп ораза ұстады дейді. Сонда олар ашық десіп, өзімізде енді балаларымыз біз айта алмаймыз, өйткені кінәліміз ғой. Осы уақытқа дейін мен бір 15 жылдай ораза ұстаппын, соның 4 жылы мынау Шымкент қаласында өтті, 50-55 градус 60-ға дейін барыпты. Сонда мен 19 оны ана технозор өздері ана нелер есептеді, бір күні маған айтады, сіз сонда 19 сағат дейді, мен вентилятормен отырдым, 19 сағат сіз қалай шыдайсыз деді. Сосын бір күні бір ащы суды ішіп кепті, біреу маған айтады, жылайып, мен сіз секілді дейді, ернім кезеріп дейді, осылай азаптанып 40 күн, азаптанып 30 күн ораза ұстағым келеді, мұны қашан ұстайын деп жылайды ана кісі айтады маған. Сосын мен айттым, енді өзің тілесеші енді осылай. Ниет ғой, ниет. Иә, бірақ енді мен онда басында бір жапырақ қана орамал болды, сонда менде дәрет алған, мен оны киіммен ұстай алмадым. Енді сонда қараңызшы, сонда қандай өкінішті, иә. Ал енді міне қазір ата жолын беріп, мінекей оразаның нығметін айтып, және де мынау шілде оразасын мен құпиясын білмеймін, оны енді ағай әрі қарай айта жатар. Бірақ анау мен неге ойланып атым, шілде 40 күн туралы, мынау келінді неден шығарған, шілдеден шығарған, келінді туғызып оны баласымен бірге шілдеден шығарып алғанда, сонда қазақ халқы, біздің сарықарын бәйбішелеріміз, біздің әжелеріміз сонда таза ұрпақ алуды, ертең дана наматтық ұрпақ алуды сонда біздің қазақ халқы ойлаған. Осы ата дәстүр соны толғап жатыр осында. Мына шілденің несі нығметі, шілденің мынау неге 40 күн ұстаймыз дегенде, сонда 40 күннің шілде деген сөзінің өзінде соншалықты құпия жатыр екен ғой деп сөйтіп ойлаймын, енді қосарым сол. Енді бұл жерде жайдап отырсыз ғой, бармұла киім отауы дейді. Отау деген сөз енді мына айтқан үй деген сөз ғой, мағынасы дейді ғой мысалы. Мына бармұла киім отау деген сөз, мысалы киім кисеңіз, сонда сіз отаудың ішінде отырсыз деген мағына ғой. Қорған ішінде отырсыз деп тұрасыз. Киіміңіз қорғап тұр деп мысалы. Енді жаңағы жаным арым садағасы дейді, бұл жерде де жаңа айтып отырсыз ғой, жаным арым садағасы деп. Бұл жерде қазақ халқында сондай кезінде керемет жаңағы хандар болған, батырлар болған, біз жаңа арын сақтаған. Мысалы мынау бір неде не болған, жаңағы Таян хан деген болған, Найманның ханы, сонда Күшілік хан деген соң баласы болған. Күшілік хан сонда өзінің жаңа жаудан жаңа қол жинау үшін, ол жаңа айтады ғой, сол заманда өздері жаңа бұтқа талмандар болды ғой, бұтқа талмандар. Сонда бір неге кіріп жаңағы бұтпарастар дейді, жаңағы дінсіздер олар. Бұлар тәңірі сенеді ғой біздің бабаларымыз. Ол бұтпарастар кіріп соны жаңағы қол жұмсайды, сонда қызын беремін дейді екен жаңағы хан қызынды. Сонда қызының қойған сауалы жігітке, жаңағы Күшілік ханға, сен менің дініме кіресің ба дейді, бұтқа талмасың ба дейді. Болмаса ол қарап, сонда қара, мен анау өзің ел үшін кіремін дейді. Нең бар дейді, сол мойындағы сетпейді, сайсылады, лақпейді, былай қызға тастайды, лақтырады мойындағысын, кіремін дейді. Бірақ менің тәңірім жүрегімде ғой дейді ішінен. Менің тәңірім жүрегімде ғой дейді да, трассе салады. Сонда соны әскерді алып, ол кетіп қалады Күшілік хан соғысып. Сонда ана таянған екінші қызын да береді. Сонда бірінші қызы жаңағы көмбегесін Күшілік ханға айқайлайды,
бұл менің байлығым, менің байлығым деген кезде күшік шыққан қасына айтады, атып санан дейді. Оны садақ бата салып бірінші жерді. Көрдіңіздер ма? Сонда ел үшін, жер үшін ешкімді аямайды олар. Өзінің әйелін атты жүреді. Сонда өзінің халқын, найман халқын көтеріп қалу үшін. Көрдіңіздер ма? Қандай ана арлылығы осында өзінің жаңа халқы үшін. Міне, отан деген сол оларға. Отан үшін жаңа отқа келді ғой. Сонда олар сол жаңа арын сақтап отырды, өзінің емес, халқының арын сақтап отыр өзінің. Халқын сақтан ар өзінің дары ғой, өзінің абыройы ғой. Көрдіңіз ба? Сонда қандай біздің бабалар күшті болған кезінде қақорлығы. Сонда мына жерде қарап отырсаңыздар, я айтып бастым ғой, мына адамзаттың бар отауы деген. Сонда әр адамның өзінің отауы бар, былай айтқанда. Отау, мысалы, отау деген сөз байсы үй деген мағынада ғой, мысалы. Сонда сіз біз сол біздің киініп отырғанымыз, біз соны қорған ішінде тұрмыз деген сөз ғой, айтқанда. Ішінде қорған өткен біздің осы оразада біздің жан дүниеміз сазарады, өткен біз осы оразада кейде болады, ашуланып кейде бір сондай неге түсіп кетесің, сол мезетте бір жағдай өзім ойлаймын, сол мезетте сен бойында сол жамандық шығады, солай ашумен шығып кетеді жаңа. Өткенде бұл жерде солай дем түседі. Қазір мен соны өзім сезіп жүрмін, солай тазарады екенсің, тазарып іштеге шығып жатыр, іштеге жаман нәрсе солай шығып кетеді екен ашумен. Енді ары қарай қазір құдай ашып неше бір жеті қалдым, жеті алты жеті күн қалдық, құдай қаласа ма, неше күн ұстадық аллаға шүкір. Бірақ енді сол мен таңғалатын, былай күн ыстық болса да далада жүрсің, мысалы мал бағып жүрсің, дала таңертең кешке дейін былай қуат болады, шаршамайсың, былай айтқанда шөлдемейсің, шыдайсың былай айтқанда. Ал мен енді бұрын мысалы бұл өзімше былай ораза ұстасам, мысалы былай болмас еді, шөлдеп қаласың, қиналып қаласың. Ал жерде басқаша алла қуат беріп тұр, өйткені біз бәріміз бір қайық бір кемедеге жатырық. Бір кемедеге жатқаннан кейін біз бір бірімізге айтқанда дұға тілектеріміз бар да, қуат арқылы біз байланып тұрмыз. Сондықтан бізге осы кемеде мысалы біз келіп жатқаннан кейін біздің бәрімізге осы қуат, алланың берген күш қуаты айналып біз бізімізге жалғап тұрып бір бірімізге. Сол арқылы біз бізді осы оразаны құдайға шүкір жақсы ұстап келе жатырмыз. Аллаға тәубе. Осы сіз қосыңызшы пікір. Ағай өткенде несінде пікір айтып жатыр ағайын айтқан соның бір нығметі бар екен ағайын қалып жатыр. Қазір мына жерде бәріктарымызда шіде оразасында жүрміз, бір алланың ризашылығы үшін деп енді қиналып жүрген адамды көрген жоқпын. Бәрі де өздерінің жұмыстарын атқарып отыр, қойып алып отырмыз, жөн жуып отырмыз. Сондықтан да айтайын дедім, бұл жерде ең адамның біріншіден ол тәрбие ғой, оның сыртында мына жаңағы нәпсімен күрес дейді ғой. Сондықтан да мына шілде оразаның тағы да бір ерекшелігі, бұл жерде мына енді құдайдың құдіреті ғой, ешбір адам қарын ашпайды. Енді қатты күннің ыстығында бір екі рет шөлдегеніміз болды, бірақ соның өзі де жеңіл өтеді. Сондықтан да енді жалпы айтайын дедім, жалпы қазақ халқымызға реттік келсе осы ата салт дәстүр бойынша осыны ұстана білу. Алла разылығы үшін деп, Алла разылығы үшін ұстан кейін Алла өзі көмегі де болады. Мына жан нұрғыса біраз айтып кетті, бәрін түсіндіріп. Сондықтан да айтайын дегеніміз, ол өте үлкен сауап жиналады, келешек өзі ұрпаққа да сауап болып жазылады, несібесі. Халқымыздың өзі несібесі осы алланың атқарып отырған амалдарымызда тұр. Сол амалды өткізіп алмай, амалды атқаруға деп айтып отырмыз. Thank you.